қазақстан жұрты теңгенің жыл басынан бері қаншалықты қобылғанын айта алмат. ел ішінде сауалнама жүргізген мамандар осындай тоқтамға келді жылқы жылы туласы жайтқа тұнса да тұрғындардың дені соларды тарқатып бере алмапты теңгенің түрленуі тұрғындарды типықтатса керек тіпті алматылық ғайын төл ақшамыздың қаншалықты түрленгенін тілге тегеткісі де келмейді бұл арнайы сауалнама жүргізген мамандардың назы айтуларынша теңгенің құнсыздану жайын пікір білдіргендердің тек 39 пайызығаны ғана біледі екен сауалнамаға қатысқандардың 29 пайызы көбіне еуразиялық экономикалық одақ жайында сөз қылады біз осы жылы евразиялық экономикалық одақ туралы шартқа қол қойдық аталған құжат келер жылдың бірінші қаңтарынан бастап заңды түрде күшіне енеді әуелде қиындықтар болғаны сөзсіз бірақ бұл біздің мемлекет үшін тиімді болады жылқы жылы жұрттың жадында жағымды жайттармен есте қалған республика тұрғындарының жиырма екі пайызы әлеуметтік төлемдер мен зейнетақының өскеніне дән риза ал елбасының биылғы жолдауына халықтың он пайызы сенім артады респонденттердің оннан бірі кәсіпкерлікке жасалған мораторимен бөлісті в целом освободила посещение мораторий кезінде алматы қаласы бойынша тек сегіз мыңға жуық кәсіпкердің ісіне тексеріс жүргізілді бұл алдын ала жоспарланған шаралар еді ал республика бойынша бұл көрсеткіш қырық мыңға жуық ел үкіметінің қайта жасақталуы ел екен сауалнамаға қатысқандардың он тоғыз пайызы бұл сөзімізді растады еркебұлан әбдірайымұлы алматы телеарнасы